үш үстіні бар, үш тағаны бар. Жалпы исламның өзінде осы үш тағанды айтады. Бірінші иман, ислам, ихсан деп. Иман деп отырған ол сенім жүйесі, ислам деп отырған шариғат жүйесі, ихсан деп отырған тақуалық жүйесі. Осы біз шариғат жүйесіне тіреліп қалдық та, жұрттың бәрі қайсы халал, қайсы харам деген мәселемен трендқа түсіп алды. Былайша айтқанда, қазіргі тілмен айтқанда. Ал ихсан мәселесі, руханият мәселесі бұл кішкене кенжелеп қалып қойды. Оны қалып қойған себебі бұны орындау, бұны жүзеге асыру оңай емес. Бірінші, екіншіден, бұл хал деген дүние, хал ілімі деген дүние, руханият деген дүние, руханияттан руханиятқа берілетін дүние болатын. Бұрын ұстаз өзінің шәкіртін танитын, қандай алып кете алады бұны. Сосын бата берген кезде де өзіне лайықты болатын шәкірттерге ғана бата беретін. Яғни ары қарай сен менің жолымды жалғастыр деп, былайша айтқанда диплом беретін. Қазір енді бұл материалдық сана қалыптасқаннан кейін дінді сол шаблонға салып алдық. Мысалы, әдебиетші болса, әдебиетті бітірген адам әдебиетші болады. Немесе дінтанушы болса, дінді бітірген адам дінтанушы болады. Оның жаңағы руханияты оған сәйкес келе ме, келмей ме? Болмаса исламтануды бітірген адам имам болады. Оның намаз оқи ма, оқымай ма деген сияқты. Немесе оның өзінің намазын былайша айтқанда руханиятын көтере ала ма, көтере алмай ма деген сияқты оған қарамайтын болды. Сол себепті де мынау діннің материалдануы, қазіргі заманауи тұрғыдан бейімделуі саясатқа болмаса қоғамға бұл сыртқы формаға қарай көбірек ауып кетті да, жаңағы рухани дүние кенжелеп қалып қойды. Содан кейін адамдар бұрынғы діни бейнені іздейтін болды. Бұрын біз дін дегенде, діндар дегенде басқаша ойлайтын едік қой. Бұрынғы діндарлар басқаша болатын еді ғой. Олардың аузы дуалы болатын еді ғой. Олардың сөзі ісіне сәйкес келетін еді ғой. Деген дүниелердің барлығы сол сағыныштан туындаған дүние. Шын мәнісінде дін де ішкі мазмұнсыз сыртқы дінді қабылдамайды. Өкінішке қарай. Бірақ қазіргі қоғам, болмаса қазіргі адамдардың талпынысы, болмаса адамдардың түсінігі, жалпы мен бұны діннің материализациясы, материалдануы деп түсінемін. Яғни материалдық сана, рухсыз дін, немесе мазмұнсыз дін. Сондықтан да бұл халықтың құрметінен шығып бара жатуы. Діндарлар соны жеткізе алмайтын болды. Неге десеңіз, іші бөлек, сырты бөлек болды.